Армысыз көрермен, эфирде 24 кезет арнасының жаңалықтары жариясы мен Алия Шермағанбет. Мемлекет басшысының оңтүстік Астанаға жұмыс сапары Алматы халықаралық әуежайының жаңа терминалымен танысудан басталды. Небәрі 2 жылда салынған алып нысан жолаушылар тасымалғана емес, жүк тасымалында артуына мүмкіндік береді. Халықаралық талаптар мен стандарттарға сай іске асқан мега жобамен Алматы әуежайын дамыту жұмыстары бітпейді. Орталық Азияның ең жаңа әрі ірі терминалымен инвесторлардың биік амбициясы турасында Берік Дүйсенбай баяндап берсін. Әуежайын көріп қаласын таны. Қасым Жомарт Тоқаев Алматы халықаралық әуежайының жаңа терминалын аралап көрді. Мемлекет басшысына терминалдың құрылысы қалай жүргізілгені жөнінде баяндалды. Еске сала кетсек, 2 жыл бұрын іргетасы қаланған кезінде президенттің өзі келіп, капсула салу рәсіміне қатысқан болатын. Ол жолаушыларды тіркеу, шекара және кедендік бақылау және жүк бөлімі аймақтарын аралап танысып шықты. Жаңа нысан өрт қауіпсіздігі мен сейсмикалық талаптарға сай. Мәселен, магнитудасы 10 балға дейінгі жер сілкінісіне төтеп берілді. Жаңа аэровокзалда жолаушылар мен әуе компаниялары санының өсетіні себепті. Тіркеу аймағына 50 баған, кеден аймағының шу бағытына 20, ұшып келу бағытында 32 бекет қойылған. Қазақстан азаматтары паспорттық бақылаудан 15 секундта өтетін болады. Мүмкіндігі шектеулі жандарға да барлық мүмкіндік қарастырылған. Жаңа нысанның қызықтары бұнымен бітпейді. Жаңа терминал несімен ерек? Мына нысан халықаралық ADGA стандарттарына сай. Ол дегеніміз, экологиялық ғимарат және ресурс тиімділігіне бағдарланған жүйе, яғни қарапайым мысалмен түсіндіре кететін болсақ. Осы жаңа терминалды пайдалану барысында 40% электр энергиясы және 20% су үнемделетін болады. Және тағы бір айта кететін бір жайт. Осы ғимараттың құрылысы кезінде, оның басқа құрылыстардан айырмашылығы құрылыс материалдары 20%-ға үнемделген. Біз Алматы халықаралық әуежайындағы жаңа терминал құрылысының аяқталған мақтан тұтамыз. 200 миллион доллардан аса қаражат жұмсалған бұл инвестиция жаңа тарихи кезеңнің басы. Ол Алматының орталық Азиядағы жетекші хаб ретіндегі рөлімен қатар туризм мен сауданың дамуына ықпал етеді. Жаңа терминал іске қосылған соң бұл нысанның жүктемесі жылына 14 миллион жолаушыға жетпек. Алматы әуежайынан осы күнге дейін әлемнің 26 мемлекетіне 67 бағытқа жолаушылар тасымалданып келсе, жаңа аэровокзалдың арқасында биылдың өзінде тағы 10 бағыт қосылады деп күтілуде. Ал келесі жылы Сингапурға, Токио мен Нью-Йоркке тікелей рейстер жоспарлануда. Тағы бір стратегиялық маңызды бағыт – жүк тасымалы артады. Карго терминал, яғни жүктерді тасымалдайтын терминалдың қуаттылығы 100 мыңнан аспайды. Және әр жылы сол шектеулі болған соң 90 мың, 96 мың, 98 мың жүк тасымалдайды. Қазір енді жаңа терминал құрылып жатыр, оның қуаттылығы 200 мыңға жететін болады. Яғни Қазақстан, Еуропа мен Азия арасындағы шынайы логистикалық хабқа айналады. Оның ішінде осы әуежайлық логистикалық хабқа айналады. Terminal of Almaty International. Біз Қазақстан үкіметінің Алматыны хаб ретінде дамыту ниетін толықтай қолдаймыз. Сондықтан әуежайдың дамуына инвестиция салуды жалғастыра береміз. Жағармай жүйесін жаңғыртуды аяқтадық. Биыл ескі терминалды ішкі тасымал үшін толықтай жөндеуден өткіземіз. Одан бөлек жүк айналымын жылына 200 мың тоннаға жеткізу үшін инвестиция құюды көздеп отырмыз. Инвесторларға тоқтала кетсек, Алматы әуежайын дамыту жобасының жалпы құны 780 миллион доллар. Оны 4 халықаралық қаржы институты қаржыландырады. Ол Еуропалық даму және қайта құру банкі, дәл сондай Еуразияның және Германияның даму банктері. Сонымен қатар, әлемдік банктің еншілесі халықаралық қаржылық корпорация. Бұл терминалдың құрылысын қаржыландырудағы біздің үлесіміз 222 миллион доллар. Оның 150 миллионы бұл өзіміздің қаражат болса, 72 миллион долларды біз басқа қаржы институттарынан тарттық. Оның сыртында біз консультациялық қызмет көрсеттік. Себебі бізде энерготиімділікті арттыру бойынша халықаралық сертификатымыз бар. Мемлекет басшысы халықаралық озық стандарттарға сай заманауи жобаны қаржыландырған барлық тарапқа және әуежайдың ісін жүргізіп отырған компанияға ризашылығын білдірді. Edge certification for environmental protection. Мен жаңа терминал Алматы қаласының мәдени бет бейнесінде лайықты айшықтай алатынына сенемін. Жаңа терминалда 2 жылда салып шықтық. Ендігіде әуежайдың ескі ғимаратын толық жөндеуден өткіземіз. Оны біз салған жоқпыз, бірақ заманауи нысанға айналдыра аламыз. Оған толық сенімдіміз. Жаңа терминал салынды, жұмыс мұнымен бітпейді. Жаңа міндет. Жолаушылар ағыны көбейетіндіктен Алматы әуежайына үшінші ұшып қону жолағы салынады. Берік Дүйсенбай, Айдос Меделбеков, Дулат Ентебеков, Президент Телерадио кешенінің көмегімен 24 кейзет. Алдағы 2 жылда жас ғалымдардың зерттеуіне бөлінетін грант саны тағы көбейеді. Оған бюджеттен 18 миллиард теңге қарастырылған. Мұны мемлекет басшысы Алматыдағы сапары кезінде айтты. Президент ғылым ордасына ат басын бұрып, ғалымдардың жағдайымен танысты. Тақырыпты әріптесім жалғайды.
Қылым ордасы. Көнінің көзіндей бұл ғимарат 1957 жылы қолданысқа берілген. Қазақ қылымының қара шаңырағы. Ұлт оқымыстыларымен кездескен Қасым Жомарт Тоқаев сөздің басын ғимараттың жай-күйінен бастады. Мен осыдан 2 жыл бұрын бұл жерде күрделі жөндеу жүргізу жөнінде нақты тапсырма бердім. Содан бері біраз шаруа атқарылды. Ішіде, сыртыда заман талабына сай жаңғыртылды. Ең бастысы, ғимараттың тарихи келбеті сақталды. Жыл соңына дейін бұл жұмыс толық аяқталады. Абаттандыру жұмысы жүргізіледі. Жаңарған ғылым ордасы бүгінгі және болашақ ғалымдар үшін қызмет ете береді. Отандық ғалымдардың ордасы қайта түледі. Енді ғылымды түлетпек керек. Шикізатқа иек артқан ел алысқа бармайды, деді президент. Бізге заман талабына сай өнертапқыштар, инженерлер керек. Қазір ғылым және технологиялық саясат туралы заң жобасы парламентте қаралып жатыр. Кеше сенат оны бірінші оқылымда мақұлдады. Бұл өте маңызды, әрі көптен күткен құжат. Ғылымды басқару жүйесін жетілдіру керек. Ғалымдарға әлеуметтік қолдау көрсету мәселесі де өте маңызды. Сондықтан заңда ғылыми қауымдастықтың мүддесі барынша ескерілетін болады. Атқарылып жатқан істер көп. Елде әлемнің беделді 12 жоғарғы оқу орнының филиалы жұмыс істеп тұр. Технология парктері және инженеринг орталықтары ашылып жатыр. Жыл сайын 500 ғалым шетелде тағылымдамадан өтеді. Министрлік жас ғалымдарға мыңдаған грант бөліп жатыр. Президенттің өткен аптада Сингапурге жасаған сапарында да маңызды уағдаластық орнады. Енді отандық мамандар Азия жолбарысы атанып отырған елдің оқу орындарында даярлықтан өтеді. Бұған қоса елімізде зерттеу жұмыстарымен айналысатын университеттер көбеюде. Бүгінгі жиындағы түпкі айтылған негізгі сөз, әрбір университет өз өңірінің даму бағытын анықтайтын. Ал біздің ұлттық университеттеріміз бен ғылыми зерттеу орталықтарымыз мемлекетіміздің даму бағыттарын анықтайтын орталыққа айналу керек. Даму бағыттарына экономикадан бастап заманауи сын қатерлерге төлкішпен төтеп беруде керек. Осы ретте отандық ғылым табиғи және техногендік, сейсмикалық, биологиялық қатерлерден қорған болуы тиіс. Бұл күні кеше бес құрлықтың басына бұлт болып төнген коронавирус індеті. Оқтын-оқтын елдің зәресін алып отыратын зілзала немесе кешегі алапат су тасқыны. Ғылымды дамытып қана қоймай, ғалымдарға қолайлы жағдай жасау да маңызды міндеттің бірі. Біз ғалымдарға жағдай жасау керек деп жиі айтамыз. Бұл құр сөз емес. Мемлекет тарапынан нақты жұмыс жасалып жатыр. Алдағы 2 жылда жас ғалымдардың зерттеуіне бөлінетін грант саны тағы да көбейеді. Бюджеттен 18 миллиард теңге бөлінеді. Осындай нақты шаралар арқылы еліміздегі ғылымды және жалпы ғалымдар қауымының қолдау жұмысы алдағы уақытта да жалғасын табады. Жас ғалым деген программа бар, онда жаңағы жалақысы, стипендиясы деп айтсақ болады. 500 мың теңге әрбір ғалымға берілетін, ай сайын қалатын қазіргі жағдайда ғалымдарға өте жақсы көңіл бөлінуде. Мемлекет тарапынан өздеріңіз көріп отырсыздар, бүгін міне екі бөлмелі ішін ашып та көрсетейін сіздерге. Екі бөлмелі пәтердің кілтін алып отырмын. Былтыр 284 жас ғалым баспана алса, биыл тағы 200-і қоныс тойын тойлайды. Бүгінгі жиында 10 жас ғалым президент қолынан пәтер сертификатын алып отыр. Мемлекет басшысы ғалымдармен ғылымды қолдайтын нақты шаралар жалғаса беретінін атап өтті. Себебі ғылым керек. Қасым Жомарт Тоқаев жиында мәлімдегендей, біз көшке ілесетін емес, көшті бастайтын елдердің қатарында болуымыз тиіс. Берік Дүйсенбай, Айдос Меделбеков, Дулат Ентебеков. Президент телерадио кешенінің көмегімен. 24 кезе. Жол құрылысына құрамында полимер қосындылар бар асфальт бетон қолдану тәжірибесі сәтті өтті. Жүргізілген сынақ нәтижесінде талған технология жолдың ойылуына және жарық шақтардың пайда болуына сондай-ақ тағы да басқа климаттық әсерлерге төзімді екені анықталды. Бұл жөнінде бүгін президент қабылдауында болған жол ғылыми өндірістік орталығының директоры Бағдат Телтаев айтты. Кездесу барысында Алматы қаласындағы және елдегі жол инфрақұрылымын дамыту жайы, инновациялық технологияларды енгізу және аталған салаға маман даярлау мәселелері талқыланды. Сонымен қатар мемлекет басшысына қалалардың қарқынды дамуына байланысты туындаған көлік инфрақұрылымына айтарлықтай салмақ түсіретін басты проблемалар мен сын қатерлер туралы мәлімет беріліп, оны шешу жолдары баяндалды.
Экологиялық мәдениетті қалыптастыру және қоршаған орта проблемаларын шешу ісіне азаматтарды, үкіметтік емес ұйымдар мен бизнесті кеңінен тарту. Бүгін мемлекет басшысы эколог Эко-Нетворк жобасының жетекшісі Евгений Мұхамеджановты қабылдап, осы мәселелер талқылады. Қасым Жомарт Тоқаев Евгений Мұхамеджановтың бастамасын оң бағалады. Мемлекет басшысы ең алдымен адамның мәдениетін, оның қоршаған ортамен қарым-қатынасын қалыптастыруды, сондай-ақ тұрмыстық қалдықтарды бөлек сұрыптау және қайта өңдеуді көзейтін эко-хаб, жасыл кеңсе, жасыл мектеп бақтары лайықты тәжіребе екенін атап өтті. Қазір Эко-Нетворк жобасына Қазақстан бойынша жүздеген компания мен оқу орындары қосылған. Олар бизнес процестеріне эко-стандарттарды енгізіп, экономиканы декарбонизациялау үдерісіне елеулі үлес қосып жатыр. Мемлекет басшысы 31 мамыр саяси қуғын сүргін және ашаршылық құрбандарын еске алу күніне орай әлеуметтік желідегі парақшасында арнайы жазба жариялады. Біз жыл сайын 31 мамыр күні өткен ғасырдағы саяси қуғын сүргін және ашаршылық құрбандарын еске аламыз. Мемлекетіміз қуғын сүргіннен жазықсыз жапа шеккен жандарды ақтау, төл тарихымыздың ақтаңдақ беттерін объективті әрі тыңғылықты зерделеу жұмыстарына баса мән беріп отыр. Біз өткен замандағы қасіретті оқиғалардан тағылым алып, оны ұлт жанында сақтай білуіміз керек. Сонда ғана кез келген сынақтан сүрінбей өтіп, әділетті мемлекет және өркениетті қоғам құру жолындағы биік белестерді бағындыра аламыз, деп жазды президент. Шымкенттіктер қасірет мемориалында қуғын сүргінге ұшыраған құрбандарды еске алды. Бұл күні зиялы қауым өкілдері мен қоғам қайраткерлері, тарихшылар мен жазушылар бабалар рухына тағзым етіп ескерткішке гүл қойды. Өткен ғасырдың 30-шы жылдары оңтүстік өңірдің 7500-ден аса тұрғыны саяси репрессияға ұшыраған. Нақақтан халық жауатанған 2500-дай боздақ осы жерде атылған болатын. Оларды толық ақтау жөніндегі комиссия өкілдері зерттеу жұмыстарын әлі де жүргізіп жатыр. Ал музей қызметкерлері болса, тарих, тағылым, тұлға тақырыбында ғылыми тәжірибелік конференция ұйымдастырып, репрессия құрбандары жайында мағлұматтарды кеңінен насихаттауда. Олардың аты жазылмаған, ешқандай қабыры қойылмаған. Осы жерде сүйектері табылғаннан кейін жақын жердегі мазаратқа олардың сүйектері жерленген болады. Экскурсия, сабақтар, фильм көрсету, кездесулер, дөңгелек үстелдер сондай ұйымдастырудамыз. Заңсыз иемденілген активтерді қайтару жөніндегі комиссия мемлекет кірісіне қосымша 235 миллиард теңге аударады. Оның 200 миллиарды қаржы министрлігіне беріледі. Сондай-ақ жер қойнауын пайдалану кәсіпорындарының акциялары, жер телімдері мен Алматыдағы әкімшілік ғимарат мемлекеттің меншігіне енеді. Жыл басынан бері комиссия шешіміне сәйкес жалпы құны 325 миллиард сомасындағы активтер кері қайтарылған. Оның ішінде 13 мың гектар жер, тарихи, мәдени мұра заттары, заңгерлік қымбат бұйымдар бар. Шығыс Қазақстан облысының мыңдаған тұрғыны бір күнде құқықтық көмек пен мемлекеттік қызмет түрін алды. Халық заңгер әлеуметтік акция саясында сала мамандары тегін кеңес беріп, түйткілді мәселелер бойынша өтініштерді қарады. Коммуналдық сала, медициналық қызмет және әлеуметтік төлемдер мәселесі көтерілді. Ресейде тұратын қазақстандық зейнеткерлер адам құқықтары жөніндегі уәкіл арқылы ешқандай бюрократиялық кедергісіз зейнетақыға қол жеткізді. Бұған дейін зейнетақы рәсімдеуде олардан қосымша анықтамалар мен құжаттар талап етілген. Қазір бұның бәрі бір жолға қойылды. Шығыс Қазақстан облысының үздік адвокаттары, заңгерлері бұлар да осында келіп отыр. Бұлар осы халыққа тегін консультация беріп отыр. Өйткені сіздер білесіздер, адвокаттардың бұл ақшаның бәрі ақша сұрайды, жай күндері баратын болса, бірақ та осында күндер келгенде тегін жасап отырмыз. Бұл енді басты мақсат осы. Бұл жыл сайын өтетін акцияда, бірақ та биыл біз оның ерекшелігі бүкіл қала мен аудандарда өтетін болдық.
Алматыдағы жұмдық қауіпсіздік шарт туралы ұйымға мүше мемлекеттердің қорғаныс министрлері кеңесінің отырысы өтті. Жиынға әскери құрылым қолбасшылары мен біріктірілген штаб басшысы қатысты. Ұйымның бас хатшысы Иманғали Тасмағамбетов ықтимал қауіп-қатерлер жөнінде баяндама жасады. Тараптар әскери қауіпсіздік жөніндегі ойларын ортаға салып, пікір алмасты. Кеңестің пленарлық отырысында ұжымдық күштердің дайындығын жоспарлау, оларды заманауи үлгідегі қару-жарақ және арнайы техника мен жабдықтау мәселесі қаралды. По итогам подписан ряд документов. Бірқатар маңызды құжаттарға қол қойылды. Олардың ішінде біріккен оқу-жаттығу жиындарын өткізу, ұжымдық күштерді жабдықтау, келесі жылы өткізілетін іс-шараларды жоспарлау мәселесі қамтылып отыр. Сондай-ақ біріктірілген штабтың жұмысы, қаржыландыруға қатысты сұрақтар қаралды. Ұйымға мүше мемлекеттер қорғаныс министрлерінің келесі кездесуі қараша айында Астанада өтеді. Қазақстан әйелдердің қоғамдағы рөлін арттырып, саясат пен экономика және қоғамдық өмірде гендерлік тепе-теңдікке қол жеткізу үшін күш салады. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев жуырда қол қойған ұлттық заңнамадағы өзгерістер әйелдер мен балалардың құқығын қорғауға мүмкіндік береді. Нәтижесінде қоғамда оң өзгерістер қалыптасады. Әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссияның мүшесі Айман Омарова Страсбургте өткен жиында осылай деді. Халықаралық конференция елдерге қатысты зорлық-зомбылық пен тұрмыстық зорлық-зомбылықтың алдын алу және онымен күрес жөніндегі конвенцияның 10 жылдық аясында өтті. Қатысушылар Қазақстандағы елеулі өзгерістерге назар аударып, біздің тәжірибе өзге елдерге үлгі болатынына сенім білдірді. Жайық өзенінің Каспий теңізіне құяр жерін тереңдету жұмыстары жалғасып жатыр. Қазір өзен арнасының 2,5 шақырымы 1,5 метр тереңдікке дейін қазылған, ал ені 20 метрге жетеді. Жайықтан бөлініп шығатын каналдардың да түбі тереңдетілді. Аймақтағы ахуалды әріптесім Асланбек Шығырдан білейік. Жайық суының Каспий теңізіне кедергісіз жету үшін өзен түбін тереңдету маңызды. Қазір соның арқасында елді мекендерге қауіп сейіліп, өзен өз арнасымен ағып жатыр. Мына тұрған техникалар төтінші жағдай басталғалы тоқтаған емес, күніне 100 метр жерді тереңдетеді. Земснарядымыз қиын жерге баралады, да? Өзі самоходный ғой енді. Жүргенде қиын жерге, басқа техника бара алмайтын жерге, мысалы, экскаватор судың ортасында тұрған. Экскаватор бара алмайтын жерге біздің земснарядтарымыз барады. Сол жерге керек жұмыстарын жасайды. Түптерін де ту болсын, дамбы салу болсын. Балықшылардың кемелері кіріп шығуына жұмыстар негізі ары қарай жалғасу керек. И тағы да бір қосарым, ондай жұмыстар жыл сайын өткізуге керек. Тасқын сумен бірге қазір жайық бойымен теңізге қарай томарлар да ағып келіп жатыр. Аралдарда қалған қоқыс тазаланады дейді жауаптылар. Бұл енді ағаштар қазір сол тасқын сумен бірге ағып келген ағаштар. Бұлар айтып өткенде аралда арал болып қалған, теңіздің суы қайтуына байланысты арал болып қалған, сол жерлерге тұрып қалған ағаштар. Бұл ағаштар енді өздігінен жиналатын болады, барлығын жинастырып тазаланатын болады. Қазір жайық өзенінің теңізге құяр жерінен бөлек өзеннен бөлініп шығатын өзге арналар да тереңдетіліп жатыр. Қазір төрт өзектің бойы қазылған. Біз қазір жайық суын Каспий теңізіне жіберетін негізгі арналардың бірі алтыншы өзектің бойындамыз. Ұзындығы 3,5 шақырым болатын бұл арна 1,5 метрге дейін тереңдетілген. Қазір соның арқасында өріс суы Каспий теңізіне кедергісіз ағып жатыр. Жайық өзенін тереңдету балықшылар үшін де қолайлы. Кеме қатынасы өз алдына теңіздегі бағалы бекіре тұқымдастарымен қоса қарагөз, сазан балықтарының өрісі кеңейеді. Балықшылар да олжалы болмақ. Асланбек Шығыр, Амантай Мәтенов, Жандос Рахметуллин, 24 кезет, Атырау. Шығыс Қазақстан облысында биыл 18 дәрігерлік амбулатория мен фельдшерлік пункт салынады. Ауылдық денсаулық сақтауды жаңғырту ұлттық жобасы аясында Прапорщиково ауылында жаңа амбулатория пайдалануға берілді. 3000 адамды қабылдай алатын емхана барлық заманауи жабдықтармен қамтылған. Күндізгі стационар, тіс дәрігері, зертханалар мен оңалту орталығы жұмыс істеп тұр. Енді тұрғындар аудан орталығында апталап кезек күтпей-ақ медициналық қызметтерді ауылдағы емханада ала алады. Барлығымызды қуанып жатырмыз. Өйткені керек нәрсе, неше түрлі кабинеттер бар екен. Көңілімізден шығып жатыр. Рас. Түрлі кабинеттердің барлығын мен қарап шықтым. Барлығымызға барлығы
онап жатыр. Біздің амбулаторияда қазіргі күнде 2 дәрігер істейді, 4 медбике істейді, 2 санитарка істейді. Тағы да осы амбулатория ашылғанымен бізде штатның единицаларымыз көбейді. Өйткені бізде мұнда қазір реабилитация кабинеті бар, стоматология кабинеті ашылады. Петропавлдық студенттер мен волонтерлер таза өзен жағалауы акциясына қатысты. Олар Пестрый өзенінің жағасын тұрмыстық қалдықтардан тазартты. Экологиялық шараға 150-ге жуық студент пен еріктілер жасағы атсалысты. Жалпы биыл солтүстік Қазақстан облысы бойынша 600-дей тазалық шарасы өтті. Оған 5000-ға жуық адам үлес қосты. Таза өзен жағалау акциясы шілде айына дейін жалғасын таппақ. Көктемгі кезде бұл еріктілердің мойына үлкен жүк түсті, үлкен су келген кезде біздің еріктілер жай жатқан жоқ, сабақтарына да барды, барлығын сырып қойып, сабақтарынан бос уақытта мен осындай тазалық жұмыстарына жүрді. Енді судың біразы кеткенімен оның артына қаншама қоқыс қалды. Сол қоқысты тазалау барысында, сол қоқыстың барлығын жинау барысында қазір үлкен еріктілікті жаңағы бірігіп жұмылып көтерген жүк жеңіл деп біздің жастар осындай жұмыстарға атсалысып жатыр. Ал Оралда республикалық таза Қазақстан акциясы кеңінен қолдау табуда. 10 мыңнан астам тұрғын қала көшелерін тазалап, тал теректердің түбін әктеді. Сондай-ақ жас көшеттерге күтім жасады. Экологиялық акция аясында облыс орталығында 1000 дана жас көшет егілді. Оралда өткен экологиялық акцияға күн райыда қарасқандай. Қаланы абаттандыруға шыққандар ашық күнді пайдаланып қызу іске кірісті. Атқарылар шаруаның ауқымы да үлкен. Көп қабатты ғимараттардың қасбетін тазалау, көгалдарды қоқыстан арылтып қоршауларын сырлау секілді жұмыстар көпшіліктің күшімен атқарылуда. Бүгін саябақтар мен аялдамалар да жаңарып қалғандай. Бізге облыс полком және Зачаганск пен Балауса ықшамаудандарының аумағы бөлініп берілген еді. Қазір осы маңайды ретке келтіргесін жұмысымызды әрі қарай жалғастырамыз. Негізі осындай сенбіліктерді жиі ұйымдастырсақ, қаламыз тазарып, жаңарып қалмай ма? Акцияға жергілікті спортшылар да үн қосты. Бозкілемді жауырына жер естімеген әлем чемпионы Ерасыл Бақыт бүгінгі сенбілікте де ерекше көзге түсті. Бүгін парктердегі жалпы қаламыздағы теректердің түбін қопсытып, көшеде тасталған қоқыстар тазаладық. Мына өтіп жатқан акцияға да күнделікті болып жатқан тренировкамызды қалдырып, осы акцияға қатысуды жөн көрдік. Тек бұған спортсмендер, спортшылар ғана емес, қарапайым халықта студенттер де келіп қатысқан жөн деп санаймын. Белсендер енді көп қабатты үйлердің аулаларында ретке келтірмек. Қалалық әкімдіктің мәліметі бойынша облыс орталығында 300-ден астам аула жөндеуді қажет етеді. Тасқын кезінде көптеген судан қорғану шаралары жүзеге асырылған болатын. Енді сол бөгеттерді алып, қала үшін тазартуды жоспарлап отырмыз. Мұндай сенбіліктер маусым шілде айларынан дейін жалғасады. Сол үшін де тазалық айлығын 3 айға созып отырмыз. Тазалық акциясына облыс орталығында 10 мыңнан астам адам қатысты. Олар көшелер мен саябақтарда және өзен жағалауын қоқыстан арылтады. Арыстан Беккенже, Альбина Құмарғалиева, Болат Жарылғасов, 24 кезет, Орал. Қазақстанда 3 миллионға жуық киік бар. Дала жануарының көбею былтырғымен салыстырғанда 48% артқан. Ең көп популяция Оралда. Ондағы киік саны 1 миллион 600 мыңнан асса, Бетпақталыда 1 миллион 150 мың, Үстіртте 63 мың бас Ақбөген мекен етеді. Ел үздіктері анықталды. Астанада бочадан ішкі біріншілік мәресіне жетті. Айта кету керек, биыл паралимпиадалық сайыс алғаш рет командалар мен жұптар арасында да ұйымдастырылды. Сәйкесінше қатысушылар санында жыл сайын артып келеді. Бұл жолғы байрақты бәсеке барлық аймақтан 90 қатысушы жиналды. Әсіресе Түркістан және Батыс Қазақстан облысының құрамалары бірінші рет бақ сынады. Қазір 10 облыста Қазақстан боча федерациясының филиалы бар. Алдағы уақытта басқа да өңірлерде ашу жоспарланып отыр. Сенат төрағасы әрі боча федерациясының президенті Мәулен Әшімбаев осы жарыстан кейін ұлттық құрамада өзгерістер болатынын айтты. Первый раз в чемпионатах такого уровня принимали. Биыл ел чемпионатын өткізу барысында алғаш рет халықаралық боча федерациясының электронды базасын қолдандық. Ол әр ойынның нәтижесін онлайн бақылауға мүмкіндік береді. Бұл елімізде халықаралық жарыс өткізу жолында жасалған маңызды қадам. Алдағы жылдары Елордада әлемнің басқа елдерінен келген бочашылардың қатысуымен осындай жарыстар өткізуді жоспарлап отырмыз. Осы оқа дейін келіп түскен ақпараттар легі осылай болды. Лайым тек жағымды жаңалықтардың жаршысы болайық.